Еуроодақ Нигерде мигранттар лагерін ашпақ. Жаңа нысан ливиялық дәліз аталып кеткен Африкадан Еуропаға келетін босқындар бағытын тежейдіміз. Халықаралық көші-қон ұйымының мәліметінше жыл басынан бері Еуропаға бастауғалаған мигранттар саны 111 мыңнан асты. Тақырыпты тілшіміз тарқатсын. Еуроодақ билігі қоныс аударуға аса мұқтаж мигранттарды Ливиядан Эфиопияға және Суданға көшіру керек деген ұсыныс айтты. Аталған елдерде тағы бір тексеруден өтіп, қамқорлық қажеттілігі расталса, оларды Еуроодаққа өткізу жолдары қарастырылады. Бұдан бұрын Еуропарламент төрағасы Антонио Таяни Еуроодаққа Африка елдеріне арналған 60 миллиард еуро көлемінде инвестиция құю стратегиясын дайындауды ұсынған еді. Мен бүкіл Еуроодақ елдеріне босқындарды көшіру саясатын жалғастыруды және орталық жерорта теңіз бағытының бойында орналасқан елдерді, яғни Мысыр, Ливия, Нигер, Эфиопия және Суданды назарға алуды ұсындым. Сондай-ақ біз мигранттарды қайтару мәселесінде алға жылжыдық. Жыл басынан бері заңсыз келген 8600-ден астам азамат кейін қайтарылды. Еуропалық сот Италия мен Грекиядан келімсектерді қабылдау квоталарын алып тастау туралы Венгрия мен Словакияның шағымын қанағаттандырған жоқ. Соттың ұйғарымы бойынша квоталар көші-қон дағдарысынан едәуір жапа шеккен осы елдерге көмек беріп жүр. Мен сыртқы шекараларымызды реттеудегі жетістерімізге сүйеніп, Еуроодақ елдерін және серіктестерімізді осы жұмыс жалғастыруға шақырам. Бұл әлеуметтік жағдай нашар жұртты қорғау үшін және Еуропалық одақ мемлекеттеріне жауапкершілікті тең бөлу үшін қажет. Жаңа талап бойынша Польша, Венгрия, Чехия тез арада босқындарды қабылдауды бастауы керек. Басқа жағдайда сотқа шағымдануға тура келеді, дейді көші-қон мәселесі жөніндегі еурокомиссар. Әсел Тумашқызы, Жанат Эрнс, Хабар 24, Брюссель, Бельгия.